Сәлем, құрметті көрермен, сізбен бірге Азық Кесет арнасы. Бұл видеода мен сізге видеоға комментті қалай жаздырмауға болады, сол жөнінде айтатын боламын. Яғни YouTube-та кейбір видеоларыңызға коммент жаздырғыңыз келмейді, сонда не істеуге болады? Ол үшін өзіміздің каналымызға кіреміз. Жалпы айтпас бұрын мен айтып кеткім келеді, маған Замир жазған болатын, яғни YouTube-та комментті қалай жауап тастайды деп. Ешкім жаза алмайтындай дейді. Менен көп сұрады, сондықтан да жауап берейін деп шештім. Ол үшін ең алдымен Творческий студияға барамыз. Соған барғаннан кейін өзіміздің видеомызды тауып аламыз. Яғни қайсы видеоға біз комментті жауап тастаймыз. Измейтті басамыз. Измейтті басқаннан кейін кішкене күте тұрамыз. Сосын барып, мына жерде расширение настройки деген болады, соны басамыз. Соны басқаннан кейін мына жерде галочка болады, сол галочканы алып тастаймыз. Сосын мына жерде сохранить дегенді басамыз. Және міндетті түрде мына жерде все изменения сохранения деп тұру керек. Яғни осыны істегеннен кейін осы видеоға кіреміз. Мысалға мен қазір екінші каналымен кірейін де. Міне екінші каналымен кірдім. Міне видеоны аштым. Міне көрдіңіздер, жауық тұр. Комментарий к этому видео отключен. Енді қайтадан оны ашу үшін қайтадан өзіміздің каналыма барайық. Яғни мына жерге галочка қоямыз қайтадан. Сосын барып мына жерге сохранениеді басамыз. Жайда мына жерден қарауыңызға болады. Яғни ең бірінші комментті қандай коммент шығарғыңыз келеді. Жаңадан комментті шығарғыңыз келсе, оны новыйға салуыңызға болады. Сначала популярныйге салсаңыз, яғни ең көп лайк басылған коммент бірінші шығып тұратын болады. Яғни наған салсаңыз. Солай істеуіңізге болады. Енді қайтадан екінші каналға кірейін. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай, мына коммент ашылды. Яғни солай істейсіз.